Бүгін біз Елші Паулдың титке арналған хатын оқуды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің айтатынымыз рахымшылық туралы, рахым туралы. Рахымшылық туралы өте көп естігенбіз. Яғни бұл не деген сөз? Яғни осы туралы біз Алексеймен сөйлескен кезде, ол былай айтады. Біз Чанглинкада сөйлескен кезде, «What is that?» деп сөйлесеміз дейді. Яғни бұл не деген сөз? Яғни бүгінгі біздің айтып атқанымыз рахымшылдық, «What is that?» рахымшылық дегеніміз не? Мысалы, біз саябаққа шыққан уақытта біз сұлу табиғатқа қарап былай айтамыз. Құдайдың берген рахымшылдығы ай деп айтамыз. Мысалы, рахымшылық туралы әйел азаматтардың есімдері бар. Анна, Грейс сияқты есімдер бар. Сонымен қатар, қауымның есімі бар рахым деген. Яғни, бұл туралы өте көп естігенбіз. Бірақ біз осы сөздерді қолданған уақытта біз нақты мағынасын түсінеміз бе? Біз бұны қай кезде қолдана аламыз? Ендеше, осыған орай біз келі кітапқа назар аударайық. Титке арналған хат 2-ші тарау 11-ші аяттан 15-ші аятқа дейін. Ендеше Елші Паул былай айтып жатыр. Өйткені Құдайдың бүкіл адамзатқа құтқарылуды ұсынатын рақымы анық білінді. Ол бізді оған ұнамсыз қылықтар мен күнәһар дүниелік құмарлықтардан бас тартып, қазіргі заманда байыпты, әділ және Құдайға ұнамды өмір сүруге бағыттайды. Себебі біз керемет үмітімізді іске асуын күтудеміз. Ұлы Құдайымыз әрі құтқарушымыз Иса Мәсіх зор салтанатпен көрінетін болады. Ол бізді бүкіл жамандық атаулыдан азат етіп, тазартып, өзінің меншікті игістерге ынталы халық ету үшін жанын қиып құрбан болды. Бұларды қауымдарға барлық беделімен айтып беріп, насихаттап, елемейтіндерді әшкерле. Ешқайсы сені мен бей жүрмесін. Ау мен. Міне осындай сөз. Бұл жерде не айтып тұр? Осы аяттарда рахымшылдыққа қатысты үш сипаттама беріп тұр. 11-ші аятта рахымшылдық бізді құтқарады дейді. 12-ші аятта рахымшылдық бізді үйретеді дейді. Ал соңғы аятта рахымшылдық біздің өмірімізде жүзеге асады және біздің өмірімізде көрінеді деп тұр. Енді әрқайсысына жеке-жеке тоқталып кетейік. Сонымен бірінші, рахымшылдық бізді құтқарады дейді. 11-ші аятқа назар аударайық. Өйткені Құдайдың бүкіл адамзатқа құтқарылуды ұсынатын рақымы анық білінді. Осы аяттан біз түсініп отырмыз. Яғни рахымшылдық бұл Құдай беріп тұр. Рахымшылдық бұл Құдайдан келіп тұр. Құдайдың рахымшылдығы. Егер мен қазір осы Назимді осында шақырсам, ол бізге Құдайдың мейірімділігі туралы айтып береді. Ол хесед туралы айтады. Яғни бұл Құдайдың табиғаты туралы көрсетеді. Яғни Құдайдың табиғаты осыдан басталады. Яғни Құдай ең алғашқы рет өз халқына өзін танытқан уақытта Мұса арқылы бұл туралы Мысырдан шығу 34-ші тарау 6-7 аяттарда ол өзінің табиғаты туралы көрсетіп тұр. Яғни адамдар Құдай туралы не білу керек? Өзін Құдай таныстырып тұр осы аяттарда. Және де осы аяттар бұл қайталанып тұрады келесі кітаптарда. Яғни кейбір кезде біз ойланамыз. Яғни Құдайдың ең маңызды қасиеттерінің бірі қайсы деп біз кейде ойланамыз. Яғни Құдай өзі туралы осы жерде айтып тұр. Мысырдан шығу 34-ші тарау 6-7 аят. Құдай мейірімді де қайырымды. Тез қаһарланбайтын да өте рахымды. Құдай әрдайым сөзіне тұрады. Ол берік мейірімін мыңдағандарға танытады. Міне осылайша Құдайдың табиғат туралы көрсетіп тұр. Яғни Құдай міне мен осындаймын деп танытып тұр Құдай өзін. Яғни бұл Құдайдың мейірімділігі туралы айтып тұр, қайырымдылығы туралы айтып тұр және рахымдылығы туралы айтып тұр. Яғни біз барлық адамдар осы сөзге сәйкес біз бәріміз күнә жасадық. Және де біз өлімге лайық дедік өзіміздің іс-әрекетіміз үшін. Бірақ Құдай осы бізді әділ жаңағы жазаланудың орнына бізге кешірім беріп тұр. Рахымшылық беріп тұр. Яғни біз лайықты болатынбыз жазалануға, бірақ Құдай бізге не беріп тұр? Рахымшылық беріп тұр. Бұны қалай бізге Құдай беріп тұр? Бізді қалай кешіріп тұр? Егер біз осыны ары қарай оқысақ, Құдай ары қарай оқитын болсақ 34-ші тарауда, Құдай бізді кешіреді, бірақ сонымен қатар жасаған іс-әрекетің үшін, күнәң үшін жазалайды. Яғни, мысалы, бүгінгі күнге дейін сіздер яхудейлерден сұрайтын болсаңыздар, осы
кешірімді, мейірімді болу, сонымен қатар жазалау, жазалау менен кешірім туралы қалай үйлесім тауып тұр деп яхудейден сұрасаңыз, ол сізге бірде бір яхудей сізге түсіндіріп бере алмайды. Бұл тек қана Иса арқылы ғана. Тек қана Иса арқылы ғана. Тек Иса арқылы мүмкін бұл. Иса біз үшін осы құрбан болды. Және де Құдай бізді осы Иса үшін бізге рахымдылығын төгіп тұр. Осылайша Құдайдың рахымы бізді құтқарып тұр. Осы Исаның өліп тірілгенінің арқасында. Міне осы туралы Жоханның ізгі хабарында былай айтылған. Жоханның жазған ізгі хабары. Бірінші тарау. Мысалы былай басталады ке, әуел баста сөз болатын, сөз Құдайда болатын, сөз Құдай еді. Ал енді 9-шы аяттан оқиық. Әр адамға сәулесін түсіретін шынайы нұр бұл дүниеге келе жатты. Ол бұл дүниеде бар еді, бірақ әлемді жаратқан сол болса да, адамдар оны таныған жоқ. Өзі таңдап алған халқына келгенімен, олар оны қабылдамады. Бірақ оны қабылдап оған сенім артқандардың бәрін, ол Құдайдың рухани балалары болуға құқықты етті. Осылайша жазылған аумин. Яғни бұл жерде кім туралы айтып тұр? Иса Мәсіх туралы айтып тұр. Яғни Құдайдың сөзі, логос жер бетіне келді. Ол Құдайдың сөзі, ол Құдайдың өзі еді, Құдайдың ұлы еді, е? Яғни ол жер бетіне келді. Ол не алып келді? Нұр болып келді. Шынайы нұр болып келді. Ол өзінің, ол Құдайдың осы рахымшылдығы Исада көрінді, Исада білінді. Енді 12-ші аятта былай айтылып тұр. Егер дейді, Құдайды, Исаны барлығы кімде кім қабылдаса дейді, оған сенім артқанның барлығы дейді, Құдайдың рухани балалары болуға құқықты етеді. Яғни Құдайдың рухани болуға балалар болуға құқықты етеді. Яғни ол рухани жағынан. Ол адамның болмысына байланысты емес, қанына байланысты емес. Ол рухани туылу, рухани туылу туралы айтып тұр бұл жерде. Яғни Құдайдың рухани балалары боласың деп тұр. Міне осылайша Құдай өзінің рахымшылдығын көрсетіп тұр. Яғни Құдайдың құтқарылу туралы айтылып тұр. Иса арқылы. Егер біз Исаны сеніммен қабылдасақ. Және де осы рахымшылдық барлық адамға тиесілі. Бірақ неге кейбір адамдар бұны қабылдамай жатыр? Бұған мүмкін кедергі бар шығар. Қандай кедергілер? Бұған бір ғана себеп бар. Бұл кедергінің бірі, бұл менменшілдік, адамның менменшілдігі. Ол әртүрлі түрде көрінеді. Мысалы, кейбір адам былай айтады. Мен өте нашар адаммын. Мен өте күнәһармын. Сіздер білмейсіздер, менің күнәм өте үлкен. Мен өте үлкен күнәмді Құдай ешқашан кешірмейді. Осылай айтады. Мысалы, бір тұрғыдан сіз ойлауыңыз мүмкін өте кішіпейіл адам деп ойлайсыз, бірақ шын мәнінде бұл өте менменшіл адам. Сен қаншалықты Исаның қаны киелі екенін сен түсінуің керек. Яғни сенің осы жасап отқан күнәң, бұл Исаның киелі қаны кез келген күнәні кешіреді. Кез қандай болмасын күнәң сенің, қандай болмасын, қандай үлкен болмасын, ол Исаның киелі қанының алдында түкте де тұрмайды. Яғни Исаның киелі қаны барлығын жуып шаяды. Сондықтан ешқашан сен өзіңнің күнәңді үлкен менің күнәм деп айтушы болма. Сондық неге? Өйткені Исаның киелі қаны кез келген күнәні жуып тазалады. Сондықтан саған осы жерде не керек? Сен ең алдымен кішіпейіл болуың керек. Құдайдың алдында осы Құдайдың рахымын, кешірімін қабылдауың керек. Осылайша ойлайды. Ал басқа адамдар былай ойлайды. Мен өте жақсы адаммын. Мен Гитлер емеспін деп ойлайды. Мен ешкімді өлтірген жоқпын. Сондықтан мені Құдай онсыз да жанаттай жібереді деп ойлайды. Бұл Иса өлген шығар, Иса Мәсіх өлген шығар күнәһарлар үшін. Бірақ мен өте жақсы адаммын. Мен тәрбиелімін. Әдеп пен ғұрыпты сақтаймын. Менде бәрі дұрыс. Бұл да менменшілдік, бауырлар. Өйткені келі кітапта былай жазылған, барлық адамдар күнәһарсыңдар деген. Исасыз сенде ешқандай мүмкіндік жоқ жанатқа баруға, аспан патшалығына баруға ешқандай мүмкіндігі жоқ. Яғни Иса былай айтты, мен адал адамдарды емес, мен осы күнәһарларды шақыру үшін келдім дейді. Яғни сен егер Исаны қабылдай алмай атсаң, онда сен қалай осы аспан патшалығына барасың? Өйткені аспан патшалығына тек Исаны қабылдағаннан кейін ғана бара аласың. Ал оған сенесің, ал Исаға сену үшін сен алдымен өзіңнің
өзіңнің осы құйсада қажеттілігіңді мойындауың керек. Яғни сен түсінуің керек. Яғни мен батып баратырым, мен өліп баратырым. Сен ешқандай да Құдайдың осы рахымшылдығын өзің тек қана осы Исаны қабылдау арқылы, Исаны шақыру арқылы ғана қабылдай аласың. Әрине, бұл өте сондай жақсы жағдай емес, батып кету, иә? Бірақ бұл дегенменен дұрыс жағдай. Неге? Яғни сен сол кезде ғана түсінесің Құдайға, осы Құдайды қажет ететініңді сол кезде ғана түсінесің. Құдайдың рахымшылдығын сол кезде ғана сен түсініп тұрсың. Яғни ауру адамдарға дәрігер керек, ал сау адамға дәрігер қажет емес. Ал бірақ біз бұл жерде барлық адамдар ауру, біз бәріміз ауруымыз, просто кейбір адамдар ауру екенін мойындай, кейбір адамдар мойындамайды. Сондықтан осы Құдайдың рахымшылдығы кім үшін? Ол барлық адамдар үшін, барлық адамдар үшін осы беріліп тұр рахымшылдық. Осы туралы біз алдыңғы жексенбі күні айттық, ол жастар үшін, үлкен кісілер үшін, барлық үшін. Яғни осы рахымшылдық барлық адамға тиесілі. Қабылдаңыздар, Құдайдың рахымшылдығын қабылдаңыздар. Соныменен Құдайдың рахымшылдығы бізді құтқарады, барлық адамды осы рахымшылдық құтқарады. Сонымен қатар осы рахымшылдығы, Құдайдың рахымшылдығы ол адамды үйретеді. 12-ші аятта айтылған былай. Ол бізді оған ұнамсыз қылықтар мен күнәһар дүниелік құмарлықтардан бас тартып, қазіргі заманда байыпты, әділ және Құдайға ұнамды өмір сүруге бағыттайды деген. Яғни бізге осы Құдайдың рахымшылдығын қабылдасақ, біз ары қарай қалай өмір сүруіміз керек, соны үйретіп тұр бізге. Яғни осыған қатысты екі түсінік бар. Екеуі де тым асыраңқы. Яғни біреуі былай айтады. Яғни менің күнәларымды рахымшылдық тек қана бір бөлігін ғана жуып тазалады деп айтады рахымшылдық. Мен Исаға келдім. Құдай менің бұрын болған күнәларымды жуып тазалады дейді. Менің күнәларымды жуып тазалады, мен енді жаңа өмір бастаймын осы ақпарақтан. Енді Құдай маған айтып тұр арғыра, енді өзің өмір сүруің керек. Мен саған екінші мүмкіншілік бердім. Үшінші мүмкіншілікті саған бермеймін деп айтады. Яғни осы уақытқа дейін сені кешірдім, енді ары қарай сен өзің таза өмір сүруге тырыс деп айтады. Міне осындай түсінік бар. Кейбір адамдардың көп адамдар осылай ойлайды. Менің күнәларым кешірілді, ал енді мен келешекте таза өмір сүруім керек. Осы жерде бізде түсінік болу керек. Бұл жерде бір түсінбейтін жағдай орнап отыр. Неге? Себебі Иса 2000 жыл бұрын өлген кезде Айқыш ағасқа шегеленген уақытта бұл қандай жағдай еді? Яғни бұл Исадан кейін болу керек еді. Осы мен Исадан кейін туылдым ғой, дұрыс па? Яғни бұл келешекте болатын күнәлар. Яғни біздің барлығымыздың күнәларымыз келешекте болды. Яғни Иса біз үшін өлген кезде ол бүкіл адамзат үшін өлді. Бүкіл адамзаттың күнәлары үшін өлді. Яғни бүгін бізде 2021 жыл 21 ақпан, иә? Яғни біздің осы күнәларым бұрын болды, қазір болып жатыр, енді келешекте менің күнәларым болады, иә? Міне, осы күнәлар Иса осы бүкіл күнәлар үшін өлді. 2000 жыл бұрын Иса айқыш ағашта өлген уақытта ол барлық күнәлар үшін Иса өлді 2000 жыл бұрын. Міне, осы Құдайдың рахымшылдығы, осы дұрыс түсінік. Міне, осындай түсінік болу керек бізде. Бұрынғы өткен, яғни қазіргі және келешекте күнәларымыз үшін Иса өліп тірілді. Осы рахымшылдық. Екінші дұрыс емес түсінік. Бұл, о, мені Құдай кешірді ғой. Ендеше бұл керемет. Енді мен не істесем де өзім білем, қалай өмір сүрсем де. Яғни рахымшылдық бұл Құдайдың рахымшылдығы күнәһар өмірге деген менің кіруге рұқсат қағазым деген сияқты түсінігі бар. Яғни мен не істесем де өзім білем. Әрине, бұл дұрыс емес түсінік. Яғни бұл жерде кейбір адамдар осылай ойласа, олар мүлдем Құдайдың рахымшылдығын мүлдем түсінбеген. Осы маңдай төбеде, яғни Голгофада не болғанын түсінбеген бұл адамдар. Яғни Құдайдың рахымшылдығы бізді құтқарды ғой. Яғни біз бұрынғыша өмір сүре алмаймыз. Яғни бұрынғыдай біз күнәһар жағдайда өмір сүре алмаймыз. Яғни Паул екі жағдайда айтып тұр. Яғни Құдай былай айтып тұр, бұл жерде Паул былай айтып тұр. Яғни күнәһар дүниелік құмарлықтардан бас тартып, қазіргі заманда байыпты, әділ және Құдайға ұнамды өмір сүруге бағыттайды дейді. Яғни бұл жерде егер сен Исадан, Құдайдан, яғни сен рахымшылдық алсаң, сен енді бұрынғыша сен өмір сүре алмайсың, сен бұрынғыдан бас тартуың керек.
Яғни сен жаңаша өмір сүруің керек. Яғни күнәһар болмыстан сен бас тартуың керек. Осы күнәһар дүниеден, құмарлықтардан бас тартуың керек. Яғни сонымен қатар осы ұнамсыз қылықтардан бас тартуың керек. Сөйтіп осы әділ және Құдайға ұнамды өмір сүруге бағытталуың керек өміріңді. Яғни өзіңе сен өзіңе мұқият қарап отыр. Яғни сен қаншалықты дұрыс өмір сүресің, қаншалықты адал өмір сүресің, адамдармен қарым-қатынасың қандай, басқа адамдармен дұрыс қарым-қатынаста болуың керек. Яғни Құдаймен қарым-қатынасың қандай, міне бұл өте маңызды. Яғни сен киелі өмір сүруің керек осы аймақтарда. Өзіңмен, Құдаймен және адамдармен. Яғни естеріңізге түсіріңдерші, қаншалықты сіздер қандай жағдайда болдыңыздар тәубе еткен кезде. Мен тәубе еткенде 21 жаста болатынмын. Және мен тәубе еткен уақытта мен түсіндім. Құдай маған келі рух маған түсініп берді. Бұрынғыша мен өмір сүре алмаймын енді. Мен бұрынғыдай осы ішімдікке салынып, осы бұзақылықпен сондай бұрынғыша мен өмір сүре алмаймын. Менің достарым келіп мені шақыратын, жүр бізбен бірге көңіл көтерейік деген сияқты. Мен бұған қарсы болдым. Яғни менің жан дүнием қарсы болды. Яғни себебі мені осы мені үйреткені рақымшылдық. Сен бұрынғыша өмір сүре алмайсың. Сен ескі болмысың киіміңді тастап, сен жаңа киім киюің керек. Міне сол уақытта мен түсініп алдым. Мен осы қауымға келген уақытта мені ешкім үйреткен жоқ. Бірақ менде түсінік болды. Мен басқаша өмір сүруім керек деген сияқты менде түсінік болды. Оны маған келер рух берді. Мен білдім, егер мен олармен бірге баратын болсам, ол жақсылық қалып бармайды. Әрине, мені осылай үйреткен мені Құдайдың рахымшылдығы. Құдайдың рахымшылдығы мені келі кітапты оқуға шақырды, қауымға шақырды. Мен осы келі кітапты оқи бастадым, дұға ете бастадым, үйрене бастадым көп дүниені. Міне осылайша, осы менің үстімдегі жаман киімнің барлығы, жаман киімнің бәрін тастап, таза аппақ киімге мен осы киімді киген болатынмын. Міне осы жаңа өсиетте айтылып тұр ғой, бұрынғы ескі өсиеттен бас тартып, күнәһар дүниеден бас тартып, жаңа өмір сүріңдер деп айтылып тұр бұл жерде. Қаншалықты осы Құдайдың рақымшылдығы бізге қалай үйретіп тұр. Яғни бір ескі көне жағдайды тастап, көне осы құмарлықтарды тастап, жаңа өмірге бағытталу дегенді қалай түсініп отырмыз біз. Яғни Құдайдың рақымшылдығы бізге киелі өмір сүр деп атыр. Яғни бұл жерде былай айтып атыр. Келе жатқан Исаның келуін сен ұмытпа деп отыр. Және де бұрынғы Иса 2000 жыл бұрын, Исаның 2000 жыл бұрын келіп кеткенге де назарыңды аудар деп тұр. Яғни әрқашан сен алға қарауың керек. Исаның келетінін сен әрқашан есіңнен шығармауың керек. Және де әрқашан бұрынғы өткенге қарап, бұрынғы өткен Исаның келіп кеткеніне қарап, және Исаның келетініне қарап сен осындай екі жағдайды да есіңде сақтап отырсаң, сенің өміріңде рахымшылық жұмыс жасайды. Яғни сен Исаның келетінін есіңнен шығармауың керек, және де Исаның келіп кеткенін есіңнен шығармау керек. Міне сол кезде рахымшылық сенің өміріңде орын алады. Сен бұл жерде айтып тұр. Яғни бұл жерде айтып тұр. Осы не деп тұр? Паул айтып тұр. Осы құтқарушымыз Иса Мәсіх зор салтанатпен көрінетін болады деп тұр. Яғни бізге керемет үмітіміздің іске асуын күтудеміз дейді. Яғни біз қуанышпен осы Исаның келуін қуана отырып күтеміз осы құтқарушымыз Иса Мәсіхтің. Яғни осы бүкіл келі кітапта өте анық жазылған аяттардың бірі. Ұлы Құдайымыз әрі құтқарушымыз Иса Мәсіх деп тұр. Яғни Иса Мәсіхті бұл жерде Құдай деп теңестіріп, Құдай деп айтып тұр. Бұл анық айтылған аяттардың бірі. Ұлы Құдайымыз әрі құтқарушымыз Иса Мәсіх зор салтанатпен көрінетін болады деп тұр. Міне, біз енді Исаны күтеміз ба? Күтуде отырмыз ба? Жоқ, әлде біз қорқып отырмыз ба? Яғни егер біз Исаны құрметті қонақ ретінде күтсек, әрине біз қуанамыз. Ал егер біз оны жаңағы полицей ретінде қарайтын болсақ, әрине біз қорқамыз. Ал бұны қалай тексереміз? Бұны қаншалықты тексеруге болады? Егер сіз қылмыскер болатын болсаңыз, яғни әрине сіз қылмыскер емессіз, бірақ егер қылмыскер болса, мысалы, ол қалай өзін сезінеді? Егер оған біреу айтса, бір аптадан кейін сізге полиция келіп сізді тексереді, яғни полиция келеді дейтін болса, ол қалай сезінеді? Әрине ол күнделікті, ол қорқып отырады. Яғни ол күнделікті осы жасаған қылмыстары туралы қағаздарды тыға бастайды, оны құртады. Осы қылмыстың ашылып қалмау үшін ол бүкіл құжаттарын мүмкін
көрсетпеуге тырысады. Яғни сен сол адам қорқа отырап, осындай дайындық жасайды, иә. Яғни сен күннен күнге дейін сен осы әр түрлі бір дәлелдемелер мүмкін көрсетуге тырысасың. Яғни кейбір нәрселерді тыға бастайсың. Міне дәл осылай кейбір адамдар Исаны күтуде. Міне дәл осылай. Өйткені Иса олар үшін полицей және сот боп көрінеді. Мысалы, кейбір адамдар үшін солай. Олар бізді соттайды деп қорқады. Мысалы, кейбір әрекеттер үшін жабады, жауып тастауға тырысады, Құдай мені көрмесін осы күнәларымыз деген сияқты. Бірақ Құдайдың алдында ештеңке жабулы қалмайды. Бәрін де Құдай біледі. Яғни әр адамның өмірін Құдай біледі. Әр адам өзінің іс-әрекеті үшін жауап береді. Әр адам. Әрине, егер сен полицейді осылай күткендей болсаң, әрине, ол саған дәл осылай келеді. Ал егер сен Исаны құтқар жаңағы құрметті қонақ ретінде күтсең, мысалы, біздің өткен аптада үйімізге қонақтар келді. Біз екі жанұяны қонаққа шақырған болатынбыз. Сонда біз білесіздер ме, қалай күтті болады? Мысалы, сіздер қонақты қалай сіздер күтесіздер? Сіздер не істейсіздер? Әрине, үйіңізді жинай бастайсыздар. Алдын ала дайындалып, мүмкін бір қоқыстарды алып тастайсыздар, тазартасыздар үйіңізді, дастархан жасайсыздар, иә? Одан кейін өздеріңізге, кесір келбеттеріңізге назар аударасыздар. Былайша айтқан кезде сіз құрметті қонақтарды күтіп отырсыздар. Яғни сіз үйіңізде мысалы шамдар жағасыздар. Онымен қатар мысалы біздің үйімізде камин бар. Біз камин мысалы жағып дайындап қойдық. Яғни қонақтарға жаңағы өте ыңғайлы, ұнамды жағдай жасадық жалпы алғанда. Яғни біз полиция емес, біз қонақ, құрметті қонақ күтіп отырмыз. Сол сияқты Исаға да сондай. Яғни біз полицей осы полицей Исаны күтіп отырмыз ба? Жоқ, әлде біз құрметті Исаны күтіп отырмыз ба? Құрметті қонақ күтіп отырмыз ба? Яғни біз өмірімізді тазартып отырмыз. Яғни дастархан жасап отырмыз. Яғни біз қонақ күтуге дайындалып отырмыз. Яғни Павел бұл жерде айтып отыр. Исаны күтіңдер деп отыр. Зор салтанатпен деп отыр, иә? Яғни сіз өміріңізде, егер сіз Исаны күтсеңіз, яғни сіз өміріңізді тазалай бастайсыз, жинай бастайсыз. Яғни Иса келген кезде біз өміріміз үшін ұят болған қаламаймыз. Тамақ дайындамай қалымызға, мысалы, ұят болады, иә? Айтылды ма жеті деп? Әрине, сол жетіге біз дайындалуға тырысамыз. Себебі қонақтар жетіде келеміз деп біз, мысалы, уәделескен болатынбызге. Ал мысалы, Иса сот болып келе ала ма? Әрине келе алады, өйткені оның құқығы бар, өйткені ол 2000 жыл бұрын ол бір рет кеп кетті ғой. 14-ші аятта айтылып тұр. 14-ші аятта айтылып тұр. Ол бізді бүкіл жамандық атаулыдан азат етіп, тазартып өзінің меншікті егістеріне ынталы халық ету үшін жанын қиып құрбан болды. Яғни Павел бұл жерде айтылып тұр, 2000 жыл бұрын болған жағдайды айтып тұр, иә? Естеріңе түсіріңдер деп тұр. Иса келді. Ол өзінің осы халық ету үшін жанын қиып құрбан болды дейді. Яғни ол өзінің өмірін құрбандыққа шалды дейді, иә? Өзі үшін өлді, біз үшін өлді. Ары қарай біз ой керемет сондай бір жаңағы бір қалай болса солай өмір сүруіміз үшін емес. Ол мені кешірді, қан ағылды, төгілді, болды, не істесем де өзім білем, көңіл көтерем ба деген сияқты болса, әрине ол дұрыс емес. Яғни Иса біз үшін өлді. Демек, біз киелі өмір сүруіміз керек. Біз өз білгеніміз үшін емес, білгенімізбен емес, киелі өмір сүруіміз керек. Неге? Өйткені бұл жерде айтылып тұр, иә, ол жамандық атаулыдан азат етіп, тазартып, иә, осы үшін ол бізді тазартып отыр. Және де өзінің осы игістерін ынталы халық ету үшін жанын қиып құрбан болды дейді. Яғни не үшін? Ол жақсы іс-әрекеттер үшін, жақсы біз іс-әрекет жасауымыз керек. Сол үшін ол бізді не істеді? Азат етті, тазартты. Бұл қаныш қалай болады? Бұл тазару қалай болады біздің өмірімізде? Қалай болады? Әрине, тәубе ету арқылы болады. Бірінші Жұхан, бірінші Тарау, 8-ші, 9-ші аяттар. Яғни бұл жерде айтып тұр. Егер күнәсіз біз десек, онда өзімізді алдап, бізде шындықтың болмағаны. Егер де күнәларымызды мойындасақ, Құдай сенімді де әділетті болғандықтан оларды кешіріп, бізді барлық әділетсіздігімізден тазартады деп тұр. Егер кейбір адамдар айтса, мен кеткер емеспін, мен жақсы адаммын деп айтатын болса, мысалы, яғни сен өз-өзіңді алдап отырсың. Сен өзіңнің күнәһар екеніңді білмейтін болсаң, сен әйеліңнен сұра қандай адам екеніңді. Өзіңнің бастығыңнан сұра, өзіңнің қоласында жұмыс жасайтын адамнан сұра, сен қандай адам екеніңді айтып береді. Сен қандай адам екеніңді айтып береді, яғни сен өзіңнің күнәһар екеніңді әрине біліп отырсың. Егер біз өзімізді өзіміз қай кезде алдаймыз, егер дейді өзімізді алдап шындық, яғни біз күнәһар емеспіз десек, онда бізде шындық жоқ. Егер де күнәларымызды мойындасақ,
Яғни біз егер мойындасақ, Құдайдың алдында мен күнәһармын деп мойындасақ, міне мен күнә жасадым Құдай деп мойындасақ, онда Құдай сенімді де әділетті болғандықтан олар да бізді кешіреді және бізді барлық әділетсіздігімізден тазартады. Яғни біз Құдайдың алдында мойындасақ өзіміздің күнәларымызды, онда Құдай бізді кешіреді, тазартады күнәларымыздан. Міне осылай іске асады. Яғни біз Исаны қабылдаймыз, Құдайдың алдында мойындаймыз, күнәларымызды мойындаймыз, яғни Исаның өмірін, осы Исаның киелі қанын біз қабылдаймыз, сол кезде біз тазарамыз. Исаның осы Құдайдың рахымшылдығы бізді кешіреді, рахымшылдығы бізді үйретеді, және де біздің өмірімізде рахымшылдық біздің өмірімізде көріну керек. Біздің өмірімізде көріну керек осы рахымшылдық. Қаншалық қалай көрінеді ол? 15-ші аятта былай айтылып тұр. Бұларды қауымдарға барлық беделіңмен айтып беріп, насихаттап елемейтіндерді әшкерле. Ешқайсы сені менсінбей жүрмесін дейді. Яғни бұл жерде не айтып тұр Паул? Титке бұны не үшін айтып тұр? Яғни Паул бұны осыны бұл туралы бұдан жоғары 7-ші аятта айтып кеткен болатын. Ол былай айтып кетті. Яғни ең бірінші дейді, сен біреуге үйрету үшін дейді, алдымен дейді, сен осы барлық істе ізгіліктің үлгісі бол дейді. Тәлім беруде адал және байыпты бол дейді. 7-ші аятта осы аятта айтылып тұр 7-ші аятта. Яғни сен біреуді үйретеден бұрын, сен алдымен өзіңді дұрыста дейді. Яғни сен ізгіліктің үлгісі бол дейді. Яғни барлық істе ізгіліктің үлгісі бол дейді. Яғни сенушілерде, сенбеушілерде олар екеуіне саған қарап отыр. Бұл туралы біз жексенбіде айтқан болатынбыз. Сенушілерде, сенбеушілерде саған қарап отыр. Әсіресе сенбеушілер. Сен қандай шешім қабылдайсың, сен қандай сөздер айтасың. Яғни сен туралы ешкім сені көрмеген, сені мысалы қаншалықты осы қаржыңмен, қаржыңа сен қаншалықты осы дұрыс жұмсайсың. Осы қатты күйзеліс кезінде өзіңді қалай ұстайсың, сен осы әдеп құрыптарың қандай, осы моральдық тұрғыдан сен өзіңді қаншалықты дұрыс ұстанасың, осы ер азаматтармен қарым қатынасың қандай, әйел азаматтармен қарым қатынасың қандай, осы мұқтаж адамдарға сен қалай қарайсың. Яғни осы туралы олар өзінің былайша айтқан кезде сен туралы өздерінде пікірлері бар. Яғни сенің сенімің қаншалықты дұрыс және де сен қаншалықты осы ізгіліктің үлгісі боласың, олар бәрін көріп отыр. Және де осы айтылып жатқан олардың осы сен туралы пікірі әрине бұл дұрыс болып шығады. Сондықтан Паул айтады, өз сондықтан да Паул айтып отыр ғой, ізгіліктің үлгісі бол дейді, істе де ізгіліктің үлгісі бол дейді, сен өміріңмен көрсет деп тұр Паул. Яғни сенің осы алдағаның, яғни өтірік айтқаның, сонымен қатар еріншектігің, осының барлығын адамдар көріп тұрады, сен оны жасыра алмайсың. Мысалы, бірінші аятта, бірінші тарауда айтылған, сен тек қана мен Құдайды білем деп айтпа дейді. Сенің іс-әрекетің осыған дәлелдеме болсын дейді. Бірінші тарауда айтылып тұр, сенің өмірің осы ізгі хабарға сай болу керек. Осы 14-ші аятта айтылып тұр ғой, бүкіл жамандық атаулыдан азат бол деп отыр, игістерге ынталы бол дейді, игі істерге ынталы бол дейді. Яғни сен үміттен ынталы бол осы жақсы істер жасауға. Сол кезде сенің жауларың саған қарсы ештеңе айта алмайды. Түсіндіңіздер ма? Мысалы, кейбіреулер айтуы мүмкін, мына білесіңдер ме осы шаңыраққа баратын осы қауымдағы адамдар? Олар біз туралы ешқандай жаман сөз айтпас үшін сіздер дұрыс жүрулеріңіз керек. Ешқандай жаулардың сіздер туралы, біздер туралы ештеңке айтпау керек. Әрине, біздің барлығымыздың кемшіліктеріміз бар, әрине. Бірақ жалпы алғанда дұрыс болу керек біз туралы. Яғни біз ештеңкені жасыра алмаймыз. Ештеңке жасыра алмаймыз, күнәмізді жасыра алмаймыз. Яғни сен бірінші Құдайдың алдында отырып кешірім сұра, одан кейін сол адамның алдына барып кешірім сұра. Менің осындай әрекетім дұрыс болмады деп кешірім сұрау керек. Әрине, ол адамдар біздің бір керемет сондай бір қасиетті болған, әрине, олар көріп қалап тұрған жоқ, бірақ ол адамдар бізден шынайы болғанды қажет етіп тұр. Біз шынайы болуымыз керек. Әрине, біз осылай өмір сүруіміз керек. Тек қана осылай өмір сүріп қана қоймай, сонымен қатар басқаларды да үйретуіміз керек. Осы рахымшылыққа, осы құтқаратын рахымшылдық туралы айтуымыз керек. Және де ол өмірімізде көріну керек. Және де осы 7-ші аятта айтып тұр, өзің барлық істе де ізгіліктің үлгісі, тәлім беруде адал және байыпты бол, айтқан сөзің айыпталмайтындай дұрыс бола берсін, сонда қарсыластарымыздың бізді жамандайтын еш нәрселер болмай ұятқа қалады деп тұр. Яғни
сен адамдарға үйретуің керек, осы іске хабарды түсіндіруің керек, дұрыс түсіндіру керек, және де оған қарсы ешкім ештеңе айта алмайтын да үйрету керек. Себебі ол Құдайдың сөзі болғандықтан дұрыс түсіндіруің керек. Сен өзің осы іске хабар түсінуің керек. Содан кейін барып қана сен түсіндіре аласың. Ал 15-ші аятта айтып тұр, сонымен қатар кейде әшкерлеу керек. Себебі бізге Құдай билік беріп тұр, Құдай бізге өзінің сөзін беріп тұр, осы сөзбенен бөлістеп тұр. Бұл сөзді біз өзіміз жазып тұрған жоқпыз. Осы Құдайдың сөзі, сондықтан біз бөлісуіміз керек. Бұның билігі бар, және өзіңде де билігі болсын. Сонымен қатар өзіңе осы менсінбейтін жағдайды болдырма. Ешкімнен ұялма, осы ізгі хабар үшін біреуден кешірім сұрап жүрмегін. Яғни сенмен дейді, ешкім дейді, сені менсінбей жүрмесін дейді. Өйткені Құдай саған осы сөзді беріп тұр. Бұл сенің сөзің емес, бұл Құдайдың сөзі. Бұл жерде Құдайдың авторитеті бар осы сөзде. Енді әр адамның өмірінде кейбір уақытта осы мойынсұнатын уақыт болу керек. Және де сонымен қатар осы билікті қолданатында кезден болады. Иса Тәңірдің өзі осы өзінің шәкірттерімен қажет кезде осы билігін қолданып сөйлеген болатын. Кейбір кезде қатал да сөйлеген уақыттар болатын. Осы Иса Тәңір сонымен қатар осы дінбасылармен де қатаң сөйлескен кездер болды. Паул да өзінің шәкірттерімен сөйлесті, екінші қорандықтарда айтылған бұл туралы. Және бізге де сол айтып тұр. Егер бұл сенімге қатысты болса, егер қауымға қатысты болса, адамдармен қатаң сөйлесуді айтып тұр. Себебі егер бұл адамның өміріне зиян тигізсе, бұл жерде билікпен қатал түрде сөйлесетін орындар бар. Және де бұл туралы айтып тұр. Және де білесіздер ме, осы менсінбеушіліктің жағдайлары білесіздер ме, естеріңізде ме, осы туралы айтылған болатын. Дәуіт осы Құдайдың осы ковчегті алып келе жатқан уақытта, Дәуіт осы Иерусалимге келе жатқан кезде, ол Құдайдың рәсімін жасап келе жатқан кезде, сол кезде Мелхола, Дәуіттің әйелі, жолда жұбайы, ол өзінің жүрегінде айтты, және де ауызша да айтты, сен неге осы құл сияқты, осы Құдайдың алдында сен неге секеңдеп жүрсің, өзің патша емессің бе, неге бұлай секіріп жүрсің деп айтқан болатын. Дәуіт оған мән берген жоқ, мен Құдайдың алдында ғана жаңа Құдайдың алдында жүрмін деп айтқан болатын, бұған мән берген жоқ. Әрине бұның салдары болды. Сол кезде Мелхоланың өмір бойы балалары болған жоқ. Неге? Өйткені ол осы менсінбеген қараған салдары болды. Яғни егер сізге Құдайдың осы сөзін айтып тұрған кезде сізге осы менсінбеушілік танытса адамдар, яғни сол адамдардың өмірінде өкінішке орай сондай салдар болады, егер сізге менсінбеушілікпен қараған болса. Бірақ сонымен қатар сіз өзіңіз де басқа сенушілерге менсінбеушіліксіз де болмау керек сондай қарау. Және де сізге осы менсінбеушілік қараған жағдайлар, сізге деген менсінбеушілік қараған жағдайлар да болмау керек. Және осы Құдайдың сөзін айтқанда жаңа өзіңізді бір төмен ұстап жүрмеңіздер. Біз ары қарай келесі аптада 3-ші тарауды оқып айтамыз келесі аптада. Осы ізгі хабар біздің көршілерімізбен, біздің жұмыс орнымызда, яғни осы туралы біз келесі аптада бұл туралы айтамыз. Сонымен бүгінгі сөз бізге қандай әсер беру керек. Егер сіз бізге қонаққа келсеңіз, егер сіз сенуші емес болсаңыз, онда сізді Құдай жарылқасын, Құдай сізді сүйеді, біз де сүйеміз. Өйткені Иса сіз үшін өлді, тірілді және аспанға кетті. Қазір Құдайдың қасында оң жағында отыр. Ол қайтадан келеді жер бетіне. Бұл туралы біз оқыдық, айттық. Және де ендігі де келгенде ол соттау үшін келеді. Сіз соған дайынсыз ба сол сотқа? Сізді соттауға келгенде сіз оған не деп айтасыз? Сіз өзіңіз ақтала аласыз ба? Сіз ақтала аласыз ба өзіңіз? Сіздің бір ғана үмітіңіз бар. Иса сізді ақтау. Иса ғана сізді ақтай алады. Сондықтан бүгін күні осы құтқаратын рахымшылдық, ол барлық адамдар үшін берілген. Сіз қазір Исаның есімін шақырыңыз, Құдайдың алдында тәубе етіңіз, себебі бұл туралы келік кітапта жазылған. Және сізге жаңа өмір береді, және мәңгілік өмір береді. Сіздің үстіңіздегі ескі осы киімді алып, сізге жаңа киім береді.
және де ол киім үстіңізде жарқырап тұрады. Құдайдың махаббатын қабылдаңыз, билігін қабылдаңыз, оның патшалығын қабылдаңыз дәл қазір. Егер сіз сенуші болсаңыз, егер сіздің өміріңізде Құдайдың рухани осы құтқаруын сіз өміріңізде сезсеңіз, осы рахымшылдықты сезсеңіз, онда сізді осы рахымшылдық сізге үйретеді. Осы көне өмірден бас тартуды үйретеді. Үстіңізден осы жаман киімдерді шешуді үйретеді. Оны лақтырып тастауды және үстіңізге күнделікті жаңа киім киюді үйретеді. Күнделікті Құдайдың әділеттілігіне мойынсынуды үйретеді. Осы бұл күнделікті осы болатын процесс. Осыны сізге күнделікті рахымшылық үйретеді. Ол үшін біз келешекте келетінін есімізден шығармау керек және де бұрын Исаның келгенін, алғашқа келгенін ұмытпауымыз керек. Және де сіз соны әрқашан ұмытпауыңыз керек. Сонда ол келешек, ол келеді. Ол сізге ізгі бағушы ретінде келеді. Ол сізге жақсы бағушы ретінде келеді. Біз оған дастархан жасап атқан жоқпыз. Ол бізге дастархан жасап қойды. Өзінің осы аспан патшалығында, Иерусалимде бізге дастархан жасап қойды. Ол жердің бәрін тазалап, бәрін дастархан жасап, алтын төсеп бізді күтіп отыр. Міне осы жаңағы Иса өзінің қалымдығын күтіп отыр. Және осыған дайын болыңыздар. Өз әрқашан үлгі болыңыз. Барлық адамдар үшін үлгі болыңыз. Басқа адамдарды үйретіңіз. Павел айтқандай. Ал енді дұға етейік.